Елдегі мәдени іс-шаралға да тоқталсақ. Алматыдағы ұлттық кітапханада грим маманы пастиш шебері Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі жазира Амангелді қызының грим альбом кітабының тұсаукесері өтті. 500 данамен жарық көрген туындыда автор грим түрлерін оның әр саласына жекеу талдау жүргізіп, негізгі ерекшеліктеріне тоқталады. Сонымен бірге жұмыс деген отандық және шетелдік өнер жұлдыздарының образын топтастырған. Альбом кітапты дайындауға маман 5 жыл уақыт жұмсапты. Саудагерге танымал кино және театр өнерінің шеберлері, ақын жазушылар және студенттер қатысты. Осы кітапта бүкіл гримнің саласы қамтылған. Жас артуы да бар, сахналық грим да бар, егде жас кәрілік гримі бар, әсерлі гримдар бар, қан жарақаттарынан жасалады. Ол да гримға кіреді. Муляж дейді, бұл адамның дене бөлшектері, басы, қолы дегенсі, ол да кіреді. Және пастиш деген үлкен ауқымды екінші жағы бар. Пастиш ол шаш өнімдері. Ол сақал, мұрт, кірпік, жасанды шаштар, париктар, соларды жасайды. Және тағы бір кішкентай бөлімі ол тату. Тату өнерінде бұл гримға кіреді. Театр өнеріндегі, кино өнеріндегі алғашқы орында тұратын, сондай бір өнер түрді бесектеймін. Өйткені актердің сыртқы жан дүниесінің, ішкі жан дүниесінің ашылуына бірден бір себеп ол грим. Енді қазір өздеріңіз білесіздер ғой, мынау енді кинода көбіне-көп визажистер бар да, бірақ шын кәдімгі шығармашылық, сондай көңіл күймен келетін таза кәдімгі суреткерлер аз.